Республикалық Ұлы Дала елінің киелі мұрасы тарихи экологиялық акция саясында Шығыс Қазақстанда жаңғыру жолы жастар қозғалысы Жидебай бөрілі кешенінде болып, Алаш арыстарының музеймен танысты. Тілші толықтырады. Республикалық тарихи экологиялық Ұлы Дала елі киелі мұрасы акциясы жаңғыру жолы жастар қозғалысы көтерген бастамамен Шығыс Қазақстанда одан әрі жалғасын тапты. Акция аясында өңірдің жас белсенділері ұлы ақын Абай жеріндегі Қазақстанның тарихи мәдени орталығы Жидебай бөрілі кешенімен танысты. Семей қаласында саяхатшылар Алаш қозғалысының тарихына арналған егемен елдегі алғашқы мұражай Алаш арыстары Мұхтар Әуезов музейінде болды. Екі күн бойы білімімізді кеңейтіп музейлерді араладық. Өзімізге керектіні алғандаймыз. Бұл тарихы тереңде жатқан оқиға болғандықтан, оны ешқашан ұмытуға болмайды. Бұл командада болғаныма өте қуаныштымын. Бұдан кейін жастар Аягөз ауданы, Таңсық ауылына жақын маңдағы Қозы-көрпеш Баян сұлу кесенесіне, Ақбауыр шатқалына сапар шегеді.